Елімізде мемлекеттік қызметшілерге тиесілі 90672 штат бар. Оның 8035-і бос тұр. Тек Павлодар облысының мемлекеттік аппаратына қатысты мекемелерде 400-ден аса қызметкер жоқ. Демек басқалар қосымша жүктемеге бүктетіліп отыр деген сөз. Бірақ мемлекеттік қызметші керек деген жарнама көрінбейді деп жазады біздің өңірдегі тілші. Мемлекеттік қызмет. Кеткенше асық жандар аз емес. Дегенмен, мемлекеттік қызметке тұруды армандайтындар да аз деп айта алмаймыз. Екі категория бойынша да түрлі себеп бар. Шаршатқан факторларға жүктеменің көптігі, жауапкершіліктің ауырлығы және жалақының аздығы жатады. Өзінікін ғана дұрыс санайтын басшы, әділетсіз және күдік ұялататын әрекеттер сияқты басқа да себептері бар. Таразының бір басында бюрократия, коррупция, бойкездік, белден басу сияқты әміршіл әкімшіл жүйе. Екінші басында адамдарға жан ашып тұратын, түсіндіретін, көмектесетін, шаруасын тез бітіріп беретін, жүрегі эмпатияға толы қарапайым қызметкерлер армиясы. Таразының қай жағы басым деген қиын сұрақты Данияр Қайыртай сараптайды. Сіз қазір кішкене билейсіз. Алиса, включи, пожалуйста, музыку. 30 жастағы астаналық Бибігүл Қаду қазір ғой видеоконтент өндірумен айналысатыны. Ал осыдан 6 жыл бұрын мемлекеттік қызметкер болған, кішкентайынан армандап оқыған мамандығы заңгер, бірақ сот жүйесінде істеген 2 жыл титықтырып жібергені соншалық бала арманынан бас тартуға дейін барған. Бір күннің ішінде біз түске дейін бір 20-15 іске дейін қарайтынбыз. Осылай бірнеше ай бойы осы экономикалық сотта жасап, мен шынымен де қатты шаршадым. Себебі бірнеше ауыршылық бар, біздің жалақымыз өте төмен болды. Кейінірек ол менің денсаулығыма да әсер ететін болды, себебі күніге бір стресс. Сөйтіп хоббиін кәсібіне айналдыруға бел буады. Қазір бизнеске жарнама түсіреді, әлеуметтік желіге арнап рилс жасап береді, алған тапсырысының продакшнын бастан аяқ өзі атқарады. Эльвира Абитаева да Астанадағы бір сотта бас маман болып қызмет еткен 7 жылын арнапты. 22-ші жылы жұмыстан шығамын деп шештім. Өйткені бірінші себебі үйдің ара қатынасы кішкене алыстау болды, және екіншісі жалақы аз болды. Қазір әкімдікке қарасты ұйымда еңбек етеді. Дегеніне жетті, жұмысына жаяу барып келетін болған, еңбек ақысы да көбірек, оның үстіне мерекелерді сияқ төлеп тұрады дейді. Бірақ мемлекеттік қызметтен кеткенін айналасы бірден түсіне қоймаған. Бірінші пікірі анамның пікірі, сонша жыл жұмыс жасап, бір мезетте кетіп қалғанын қалай болды деген, және өзім әріптестерім кішкене қимастықпен жіберді. Арасында өтініш болады әрине. Байқауымша, мемлекеттік қызметті тастай қашқандардың себебі ұқсас, негізінен еңбекақы мен жұмыс жағдайына көңілі толмағандар. Мұны мемлекеттік қызмет істері агенттігі биыл жариялаған ұлттық баяндамадағы сауалнама қорытындысы да растап отыр. Респонденттің 22.4% еңбекақының аздығын айтқан. Еңбек жағдайына қанағаттанбадым дегендер 8.6%. Ең көп таңдалған жауап қызмет саласын ауыстыру мен отбасы мәселесі. Жұмыстағы қарым-қатынаста этиканың сақталмауы да кетуге түрткі болады екен. Корпоративтік мәдениет дейміз ғой. Ол дөрекілік болуы мүмкін. Мемлекеттік органдағы ішіндегі атмосфера болуы мүмкін. Егер жағымсыз болса, онда әрине кетеді. Әрине жалақыға да қарамайды, лауазымға да қарамайды. Әйтсе де сол ұлттық баяндамаға сүйінсек, мемлекеттік қызметтен кетіп жатқандардың үлесі әлсін-әлсін болсын төмендеп келеді. Мысалы, ресми тілде таза ауысымдық деп аталатын көрсеткіштің үлесі 3 жыл бұрын 6.2% болса, одан кейінгі жылы 4.7%, ал былтыр 4.9% болған. Биылғы 9 айдың көрсеткіші 3.9% болып тұр. Басқаша түсіндірсек, 3 жыл бұрын 90 мың мемлекеттік қызметкердің шамамен 5,5 мыңнан астамы жұмыстан бір жола шықса, қазір болсан 3,5 мыңға дейін түскен. Сонда мемлекеттік сектор қандай мамандардан айырылып жатыр? Біздің зерттеулер көрсеткендей, олар көбінесе орындаушы лауазымдар. Орташа жасына келетін болсақ, бұл 35-36 жастың шамасындағы азаматтар. Ал мамандықтарына келетін болсақ, бұл көбінесе экономика және құқық мамандықтарының иелері. Демек, негізінен нарықтан жұмыс таба алатын мамандық иелері кеткенде топшылауға болатын шығар. Бірақ компанияларға жұмыс күшін тауып берумен айналысатын рекрутерлік агенттік басшысы бұрынғы мемлекеттік қызметкерлерге өңірлерден жұмыс табылса да, Астана мен Алматыда аса сұраныс жоқ дейді.
Что касается Алматы и Астаны... Себебі үлкен қалалардың еңбек нарығында бәсеке онсыз да жоғары. Оның үстіне мемлекеттік қызметкерлерге тән бюрократияшылдық жеке жауапкершіліктен гөрі жалпыға сырып қою сынды мінез онша бағаланбайды. Мемлекеттік қызметтен басып өтін кету бір мәселе де салаға жолағысы келмеу басқа мәселе. Мысалы, қазір мемлекеттік қызметте 8000 вакансия бар екен. Яғни сектордағы бүкіл штаттың 9%-ға жуығы бос тұр деген сөз. Әрі бұл көрсеткіш тұрақты, үнемі шамамен 7-8000 штат орны қаңырап тұрады. Неге маман бармайды? Другое дело, что... Мемлекеттік қызметке жастардың бармауы шынымен алаңдайтын мәселе. Мемлекеттік қызмет деген дәстүрлі қалыптасқан ережесі, нормасы, иерархиясы бар. Бюрократияланған икемге аса көнбейтін сіресіп қалған сала. Ал қазіргі жастар мүлден басқа еңбек ету, табыс табу жайлы түсініктерінің өз өзгеше. Сарапшылар, мемлекеттік сектор түбі осы жас буынның ыңғайына икемделуге мәжбүр болады деп есептейді. Зет буыны талаптар басқа. Кейбір елдерде қазір жұмысты ұйымдастыру кішкене өзгерді бұрынғы заманмен салыстырғанда. Мысалы, Бельгияның тәжірибесі бар. Олар міндетті түрде сағат 8-ден ба, 9-дан ба, сағат 6-ға дейін жұмыста болуы тиіс емес. Сөйтсек, бізде де ондай ереже былтырдан бар екен, бірақ қызметкерлер оны жаппай пайдаланып жатыр дей алмаймыз. Мемлекет қызметте 2000-ға жуық азаматтарға осындай икемді жұмыс кестесіп берілген болатын. Сонда да жастардың мемлекеттік қызметке ықыласы оғаны шамалы сияқты. Өйткені жаңа айтқан вакансия санында өзгеріс жоқ. Әлде штат орнын бос ұстауда бір құйтыр қамал ма? Государственные органы... Мемлекеттік органдар вакансияны әртүрлі себеппен ұстап отыруы мүмкін. Кей жерде шынымен де нақты бір мамандық иесі қажет болып, оны табудан қиналып жүруі ықтимал. Кей жерде ұсынылатын еңбекақы көлемі жүктеме мен жауапкершілікке лайық болмайды. Демек, ондай орынға да маман шақыру азап. Ал кейде мемлекеттік органдар еңбекақыдан үнемдеп қалу үшін де вакансияларды толтыруға асықпайды. Сол үшін мемлекеттік орган босаған орынды тіпті нарыққа да шығармайтын көрінеді, яғни байқау жариялмайды. Осының алдын алу үшін мемлекеттік қызмет істері агенттігі вакансия міндетті түрде байқауға шығарылатындай жүйе енгізбек. Жоспар биыл бекіген мемлекеттік қызметті дамытудың тұжырымдамасына енген, бірақ іске асыру мерзімі жазылмапты. Қазіргі айтып отырған 8000-дай вакансия автоматты түрде толтырылатын болады. Мемлекеттік секторда бос орын толып тұр дейміз, бірақ жұмысқа тұра алмай жүргендер де бар. Мәселен, Ақмола облысындағы Жақсы ауданына қарасты ауыл әкімдігінде 19 жылда еңбек етіп келген Қаламқас Ебекенова Астанаға көшіп келгелі жұмыссыз. Вакансия пока жоқ, қараша айы бойы енді қарастырамыз деп қалды. Қаламқас Ебекенова енді жеке сектордан да жұмыс қарай беруге бар, бірақ бәрібір жарты өмірін арнаған мемлекеттік қызметті абырой көреді. Мемлекеттік қызмет деген енді мәртебесі де жоғары ғой. Бұл салада тұрақтылық бар. Қайта 29 жастағы Жангүл Қасымханның жолы болған. Мемлекеттік қызметке 3 жылдық үзілістен кейін оралғысы кеп, өтініш бере қойып еді. Әскери соттың бас маманы болып шыға келген. Енді саладан кеткісі жоқ. Лауазымдық жағынан өсіп, енді бір жоғарылайтын шығармын деген үміттемін. Мемлекеттік қызметке адам тарту үшін агенттікте жан таласып жүр әйтеуір. Бірнеше жылдан бері президенттің жас кадрлар резервін жасақтап келеді. Оған осы аралықта 400 маман мүше болған. Ал өтініш бергендер 10 мың деп саналады. Биылдан бастап өңірлердің де сондай резерві қалыптасты. 505 жас іріктеліп алыныпты. Оған да өтініш бергендер саны 11,5 мыңға дейін жеткен. Демек, мемлекеттік секторға қызығатындар баршылық. Үлгілік біліктілік талаптарын өзгерттік. Яғни жеке сектордағы тәжірибе, жұмыс тәжірибесі мемлекеттік қызметтегі жұмыс тәжірибеге теңестірілді. Ал ауыл аймақтағы бос қызмет орындарына университет түлектерін байқаусыз алуға мүмкіндік берілген. Қостанайлық Жансая Есетова соның арқасында мемлекеттік қызметкер атанды. Қолымдағы дипломмен бірге Меңдіқара ауданына туып өскен жеріме оралған болатынмын. Ол жерде Меңдіқара аудандық мәслихат аппаратына бас маман ретінде тағайындалған болатынмын. 9 айда еңбек өтілі жүріп, тәжірибе жинақтап қалған соң Жансая антикордың облыстық департаментіне ауысқан, енді осы салада өскісі келеді. Сондықтан неге болсын көнет, ал көнбегендер бұрынғы әріптестеріне сырттан құрметпен қарап жүре береді. Мен мемлекеттік қызметте бүгінгі таңға дейін жұмыс істеп жатқан адамдарға өте үлкен құрметпен қараймын. Данияр Қайыртай, Советхан Жағиев, Аршын Ахмет, Алматы.